Құрметті көрермендер, бүгін Ауған соғысының басталғанына 35 жыл болды. 1979 жылы желтоқсан айында Совет үкіметінің басшылығы Ауғанстан территориясына совет әскерін шектеулі контингентін кіргізу жөнінде шешім қабылдады. Осы шешім бойынша кірген әскер 1989 жылы бірақ шықты. Сол алғашқы лекпен Ауғанстан территориясына кірген әскердің арасында қазір арамызда жүрген азаматтар да бар. Соның бірі Тимешев Абзал ағамыз. Сіздер совет әскерінің Ауғанстан аумағына кіретіні туралы естідіңіздер ме? Жоқ, ондай мәлімет болған жоқ. Бірақ одан сәл бұрын 78 жылы Ауғанстанда төңкеріс болғаннан кейін біздің әскерлер сол Термез маңайында жаттығулар өткізді. Сол уақытта өзі белгілі болған болу керек. Әскерге қалай шақырылдыңыз? Шақырғанда мен Совет армиясында 71-72 жылдары қызметімді атқардым. Содан сол жақта жүргенде әдейі арнайы школда оқығанбыз. Ол уақытта Ауғанстан туралы ешкім ештеңе білмейді ғой. Бірақ Совет әскерінің сол уақыттағы алды болжап мамандар дайындағандар ғой. Бұрын 6 ай оқытатын болса, біздерді 3 айда дайындап шығарды. Содан сіз әскерден қайтып келдіңіз ғой? Әскерден қайтып келіп, оқуға түсіп, үйленіп. Сол оның алдында да бір-екі рет шақырып жүрді военкомат. Сол мап бітпес айын деген болады. Төтенше жағдай болғанда өз еркіммен военкоматқа баруым керек. Повестка күтпей, шақыру қағаз күтпей. Вот. Содан 27-ші күні таңғы екілерде бір офицер, екі сержант үйге келді. Үйге келіп, повесткімен беріп, соның бардық военкоматқа барғанда... Бірден алып кетті осы, да? Бірден, иә. Сосын мына колс деген дом культура бар, сол жерде жиналып, документтерінің бәрін алып. Соның бірден 70-ші разъезд дейді, сол жерде воинский часть 77-800 деген полк тұрған. Қайда барғаныңызды айтты? Жоқ. Сұраған жоқсыз? Оны да сұрауға не ғой, әскери құпия ол тәртіп деген қатаң ғой. Сонда жаңағы 25 күні үкімет қол қоятын болса, әлгі шектеулі әскерді кіргіземіз, Ауғанстанға көмек береміз деген мәселе бойынша. Сонда 2 күннің ішінде бүкіл мына Орталық Азияның әскерінің құрамында біздің Алматы полкі бар, мына Бурандайдағы вертолет полк бар. Соның бәрін тез арада жинақтап, біз сияқты кезекте тұрған запастағы азаматтарды уақытында жинап, 2 күннің ішінде дайын болды аттануға. Ол қайда баратқанын, қалай баратқанын, ол біз сұрауға қақымыз жоқ. Ол адамдар енді былай сезген шығарсыздар өздеріңіз қайда баратындарыңызды? Жоқ, сезгенден де өлесің ғой, бұның алдында болып жүрдік қой, учение болды, пысықтау, полевой учение дейді ғой, далада жаттықтыру. Солардың бірі шығар деп ойладық. Содан 31-нен біріне қараған түні 80-ші жылдың келіп Термез деген приграничный жаңағы шекара аумақтық қалаға келіп түстік. Өзбекстан мен Ауғанстанның шекарасында. Жақын жерлер ғой. Сол жерден сол 3 күндей жаттығу жасадық. Ол жер құмды жер, ойлы, қырлы, жаттығуға ыңғайлы жер екен. 4-ші қаңтар күні сол салған көпір арқылы біз Ауғанстан территориясына кірдік. Біз кіріп бара жатқанда анау немен қайықпен бір тиелген заттар кері қарай алып келе жатыр екен. Бұл не деп сұрасақ, жаңағы сол біздің алдымызда кірген қайтыс болған жігіттер екен. Енді алғаш рет өзіңіз айтып отырған душмандармен қалай кездестіңіздер? Онша қаттармен сол кездегі? Кездескенде өзі белгілі болды. Анау автомобиліне көліктер жүре алмайтын жағдай. Сосын бізден жаңағы біздің рота 8-ші рота 3-ші батальон
Solan arkadaş oturuşun yerde gusinişli BMP tankı batayar sular mı bir kolonu bol ala ket. Sol Tolakan deyin kalasına jakındağında yani olarda deyin de kengişler var o. Pakistan'ın kengişler var, Amerika'nın iler var. Kalay soğuk soğuk. Yani, negizi armiyası olardın. Bırakma karızırakları, ağılşımlardan kalan bin top, kılıç, sonday sonday primitivini karılırdı, bastak bezdi. Sonundan gün küşetti o. Kaytağında sizler kaşan kaytınızdır o zaman? Biz sol fevral ayının orta şeyinde kaytardık. Sol 80-ci yılı? Evet. Yeah. Akban ayında? Ana özü destivitin sulubu da jüketler kaldı. A, biz buna sonunun... Zapastan şakırılgandır? Kosumça şakırılgandır. Özlerin minnettirin orındağından gün. Asamlığım neler, badır neler orınlaşıqandan gün. Bizlerdi kaytardı. Bizim aramızda da şığın bulduk, soğus bulandan gün. Sığınsız bulmaydı o. Ayaq astından aparıp soğusqa salıp, ayaq astından akelip lahtırıp soğuk. Odan gün onu adamğa salamau. Bizde 10 yılğa şeyin soğusqa qatısız degen dereceye bergen jok. Zapastan aldı, jağı biz özümüz azamattık borçumuzdu orındadık, geldik, eşkinden biz eşkinden talap etken yok biz. Sonra neseye gelip ölesin, biz sonunda ne olduk? Osman, sizden kep, sizden spottasınızda, əngizde rahmet. Sağ olun. Sizden rahmet, sağ olun.